Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы: аю қандай? Здравствуйте, уважаемые ученики! Сегодняшняя тема нашего урока: какой медведь? Балалар, алдымен жаңа сөздермен танысайық. Давайте, ребят, с вами познакомимся с новыми словами. Көрдім — увидел, видел. Нені — что, түс — цвет. Балалар, назарымызды бірінші тапсырмаға аударайық. Суретке қара, тыңда, қайтала. Ребята, давайте обратим наше внимание на первое тапсырма. Нужно будет посмотреть на рисунок, послушать и повторить. О, қандай үлкен! Вау, какой большой! Мен аюды көрдім. Я видел медведя. Есте сақта, запомни. Мен аюды көрдім. Я видел медведя. Мен қасқырды көрдім. Я видел волка. Мен арыстанды көрдім. Я видел льва. Мен қоянды көрдім. Я видел зайца. Мен пілді көрдім. Я видел слона. Мен кірпіні көрдім. Я видел ежика. Мен түлкіні көрдім. Я видел лису. Мен керікті көрдім. Я видел жирафа. Балалар, назарымызды екінші тапсырмаға аударайық. Сұраққа жауап берейік. Көп нүктенің орнына аңның атауын қойып, жауап береміз. Ребята, нам нужно будет ответить на вопрос: сен нені көрдің? Что ты видел? Мен қоянды көрдім. Я видел зайца. Мен қасқырды көрдім. Я видел волка. Мен аюды көрдім. Я видел медведя. Мен пілді көрдім. Я видел слона. Мен кірпіні көрдім. Я видел ежика. Мен түлкіні көрдім. Я видел лису. Мен керікті көрдім. Я видел жирафа. Балалар, назарымызды үшінші тапсырмаға аударайық. Тыңда, үлгі бойынша айт. Ребята, давайте обратим внимание на третье тапсырма. Вам нужно будет послушать и рассказать по образцу. Үлгі: мынау аю, ол үлкен, оның түсі қоңыр. Это медведь, он большой, он коричневого цвета. Келесі: мынау қоян, ол кішкентай, оның түсі ақ. Это заяц, он маленький, он белого цвета. Мынау түлкі, ол әдемі, оның түсі қоңыр. Это лиса, она красивая, она коричневого цвета. Балалар, енді дәптердегі тапсырмамызды орындайық. Бірінші тапсырма: суретке қара, сұрақтарға жауап бер. Ребята, давайте теперь выполним задание в рабочей тетради. Первое тапсырма: вам нужно будет ответить устно на вопросы. Мынау не? Что это? Ол қандай? Он какой? Мысалы, мынау кірпі, ол кішкентай. Мынау керік, ол үлкен. Мынау қоян, ол кішкентай. Например, это ежик, он маленький. Это жираф, он большой. Это заяц, и он маленький. Екінші тапсырма: сұраққа жауап бер, белгіле. Вам нужно будет выполнить второе тапсырма, ответить на вопросы и поставить галочки, что ты видел. Если вы видели медведя, то ставим галочку, где медведь. Если ежика, то там, где ежик. Және үшінші тапсырма: бастыр, боя. И третье тапсырма: вам нужно будет раскрасить рисунки. Әдемі қылып боя. Сосын маған WhatsApp желісіне кері байланыс жіберуді ұмытпаңдар. Сау болыңдар, балалар!